Алматы қаласында 5 тамыз күні үш ұлдың анасы төртен босанды. Шала туған шақалақтардың әжейіп анасы қол аяғын бауырына алғанша бұл ақпарды дәрігерлер құпия ұстаған. Ал осы Алматы перинаталдық орталығында 21 шілдеде дүние есігін ашқан үшемдер бүгін перзентханадан шықты. Екі ана да жасанды емес, табиғи физиологиялық жолмен жүкті болған. Алматы қаласы бойынша былтыр 7 үшем, биыл жыл басынан бері 4 үшем дүние есігін ашқан. Үшем сүйген Бауыржан мен Толғанайдың қуанышында шек жоқ. Қыздарына Ақнұр, Үнжу, Үңкәр деп ат қойған. Перзентханадан шыққалы жатқан отбасыны Алматы әкімінің орынбасары Зәуре Аманжолова құттықтап әр балаға сыйлық жасады. Үйде бір қызым бар, сонымен төртеу, енді Алланың қалауын бәрі. Енді бұмен тоқтамаймыз ғой, жас семьямыз. Қазақстанның енді санын көбейтуге, көбейтеміз деп ойлаймын. Үш қызбен бір ұл босанған Баян Абдулина төртемге дейін үш ұлды өмірге әкелген. Төртемнің үлкені ұл 2-3 келі, кенжесі 1-3 келі салмақпен туды. Қазірдің өзінде балаларын оңай ажырататын батыраны әлжесін деп кенжесін көбірек емізеді. Иә, мен өзім ағамда бір қыз бір ұл егіз, одан өзімнің әпкем 2 ұл егіз. Осы балалардың алдында үйде үш ұлым бар. 11-де, 7-де және 5-жаста. Атын қойға әлі біз енді ойланған жоқ, біз енді жаңа 4-ші қызымыз осы 2-3 күнде біздің қасымызға келді. Соны енді кішкене күш алсын дедік. Енді Құдай қаласа қоямыз атын. Еліміздегі әрбір 9-ші перзент Алматы қаласында дүниеге келеді. Енді жас аналарға 2 медбике қолғабыс жасайды. Бөбектерді бақылауда ұстап, буындар бекенше бірге болады. Дәурен Дәрібек, Данияр Оразалы, ұлттық арна.